Мінекей, орам қабаттан жасалған тағамымыз дайын. Капуста балбырап пісіпті ғой, балбырап пісіпті. 15 минуттың ішінде дайын болды. Мінекей, саламыз қазір ауызашарға. Мына капуста бар ғой, мына сорпасы сіңген, өте дәмді ғой, өте дәмді болады. Осылай жасап көріңіздерші, бірақ кастрюльге емес, ана толтырып сорпаға, ет, нан сияқты салып, білмеймін, ол өте, а былай вот сковородкаға аз ғана сорпаға пісірген, қараңыздар, қандай дәмді, иісін айтсаңыздаршы. Міне, сорпасын аламыз, бүйтіп құйып жібереміз үстіне. Вкусное блюдо. Мне кажется, даже через экран это чувствуется, да?